Шымкент қаласында 3 гектар болатын ынтымақ учаскесі Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы акционерлік қоғамына қарасты дәрілік өсімдіктердің көшет жайы орналасқан. Бұл көшет жайдың салыну мақсаты академия қабырғасында алынған білім алушылардың теориялық білімін өндірістік практикамен ұштастыру болып табылады. Көшет жайда осы жылдың сәуір айынан бастап фармакогнозия кафедрасының профессор-оқытушылар құрамымен 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші курс студенттерімен, магистранттармен және докторанттармен ынтымақ базасына дәрілік өсімдіктердің көшеттері мен тұқымдары отырғызылған. Сонымен бірге фармакогнозия кафедрасының коллекциялық учаскесінен де дәрілік өсімдік түрлері қырмызы гүл, жалбыз тікен, мұң жапырақ, мелисса, түймедақ қазып алынып ынтымақ базасына егілді. Көшет жайда кіші қабыршөп, түзу қастабан, күлгін оймақ гүл, дақты алатыкен және тағы басқа 20 шақты дәрілік өсімдіктердің тұқымдары егілді. Учаскелік алқаптың 1/4 бөлігіне бойдана тұқымдары себілді. Базада ботаника оқу практикасы, фармакогнозия өндірістік практикасы бойынша 1-ші, 3-ші, 4-ші курс студенттері іс тәжірибеден өтті. Практика барысында студенттер дәрілік өсімдіктерді GACP бойынша мәдениелендіру, күтіп баптау тәсілдерін үйренді. Сонымен қатар, әртүрлі дәрілік өсімдіктердің өзіне тән жинау, кептіру, біріншілік өңдеу ережелерінің ерекшеліктерімен танысты. Ынтымақ базасында Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы акционерлік қоғамының қойған мақсаттарының бірі осы егілген дәрілік өсімдіктер негізінде жобалар жасау. Республикада экологиялық таза өнім нарығын құру, табиғи шикізаттан экологиялық таза өнім өндіруді экономикалық реттеу. Осы мақсаттарға инвестицияларды тарту Қазақстан Республикасының әлеуметтік-экономикалық дамуының, сонымен қатар Оңтүстік Қазақстан медицина академиясының ғылыми тұрғыда дамуының бірқатар міндеттерін шешуге мүмкіндік береді.